Сәлеметсіздер ме? Пластик Карзина жасайтын боламыз. Бізге керек заттар любой ағашы 9 мм пластик 0,75 мм. Одан кейін суперклей, ножкалар керек болады бізге. Бахрома, обманка страза. Видеода барлығы түсінікті етіп көрсетілген. Егер де түсінбеген жерлеріңіз болса, менің WhatsApp-ма немесе Instagram-ма дайректке шықсаңыздар болады. Номерімді қалдырып кетемін, Instagram-ды тоже қалдырып кетемін. Сәттілік баршаңызға.